сәлеметсіздер мен құрметті тыңдаушылар, студенттер, біз бүгін сіздермен бір жаңадан жұмыс бастайық деп отырмыз. Сіздер жылу энергетика мамандығы оқушылары болғандықтан, студенттер болғандықтан жылу энергия ЖЭС-тің жылу электростанциясының негізгі жабдықтарында процестерді түсінусіз және оқытусыз болашақ жылу энергетика бакалаврын дайындау мүмкін емес деп ойлаймын. Осыған байланысты жылу энергетика мамандығы бойынша оқитын студенттер үшін біз бүгін қазандық қондырғылары мен бу генераторлары атты курсты бастайық деп отырмыз. Бұл қазандық қондырғылар мен бұл генераторлар пән жиынтығында, дәрістер жиынтығында қазандық қондырғылар және бұл генераторлар пайдалану негіздері туралы мағлұмат аламыз, олардың жұмыс тәртіптері, іске қосу сызбаларымен таныс боламыз. Бұл қазандарының қыздыру беттерінде жүретін негізгі құбылыстармен қазандық қондырғы мен бұл генераторлардың түрлерімен сызбаларымен танысамыз. Біз бұл дәріс жиынтығын бастамас бұрын өзімді таныстырып өтсем, жылу энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Агилбаева Мереке Жанатовна. Сіздермен біз жеті видео сабақ болады. Осы жеті видео сабақтың ішінде біз қазандық қондырғылар мен бу генераторлар пәнінің 14 тақырыбын талқылаймыз, зерттейміз, оқимыз. Әр дәрістің соңында сіздерге арналған сұрақ болады. Сол сұрақтарды мен айтқаннан кейін сіздер жазып алып, оларға дайындалсаңыздар, сіздерге бізбен бірге, менмен бірге өткен ақпараттар барлығын қорытындылауға көмектеседі деп ойлаймын. Енді уақытымызды жоғалтпай дәрісімізді бастасақ. Дәрістің мақсаты жылу энергиясын өндіретін қондырғылардың түрлері мен қағыдалық сызбалары, жылу электростанциясының технологиялық сызбасындағы бу генераторының орны, бу генераторының түрлері, жұмыс қағидалары. Электр энергиясының басым көп мөлшері органикалық отынды жағу нәтижесінде бөлінетін химиялық энергияны пайдаланатын жылу электростанцияларында біршама бөлігі ядролық реакциялардың жылуын түрлендіретін атом электростанцияларында және су энергиясын қолданатын гидроэлектростанцияларында өндіріледі. Оны біз пайыздық мөлшермен алатын болсақ, ЖЭС-тарда 64%, АЭС-та 17%, ГЭС-та 19% өндіріледі. Кейінгі кезде біздің барлық әлемде бейдәстүрлі энергия көздерін пайдаланатын қондырғыларда өндірілетін электр энергиясының үлесі да артып келеді. Бұндай мәселелердің көтерілудің бір себебі осы әлемдегі халық саны өсіп бара жатыр. Электр энергиясын біз қарқынды қолдану үстіндеміз, сондықтан бізге осындай сарқылмайтын көздерді іздеу осы адамзаттың бастан бір
мәселелері деп ойлаймын. Жылу электр станцияларымен, егер жылу электр станцияларымен атом электр станциясының жұмыс денесі болып, электр энергиясын өндірген кездегі негізгі жұмыс денесі болып, су қолданылады. Сондықтан біздің осы пәніміз қазандық қондырғылар және генераторлар деп аталады. Біз осы курста қазандық қондырғылардың түрлерін өтеміз. Қазандық қондырғыларда су буы өңделеді, шығарылады және ол сол қондырғыларда электроэнергиясына айналып бізге жетеді. Біздің мемлекеттік стандарт бойынша бұл турбиналарды жылу электр станциясындағы бұл өндіруші аппараттар, бұл қазандар деп аталады. Ал бұл газ қондырғылары жылу электр станциялары мен көп контурлы атом электр станциясындағы бұл өндіруші аппараттар, бұл генераторлар деп аталады. Ал бір контурлы атом электр станциясында бұл өндіруші аппараттар ядролық реакторлар деп аталады. Құрылыммен өтетін құбылыстары және пайдалануы жағынан бұл өндіруші аппараттар аса күрделі, көлемді, көп металды және қымбат болып табылады. Қазандық қондырған деп біз қазан агрегатынан және қосымша жабдықтардан тұратын механизм немесе қондырғыны айтамыз. Қазандық қондырғы бізге тұрғын үй, қоғамдық және өнеркәсіптік ғимараттардың және технологиялық тұтынушылар, өнеркәсіптік мекемелерді жылыту және желдету, ыстық сумен қамтамасыз ету жүйелерін жабдықтауға қолданылады. Шағын қуатты қазандық қондырғыда қосымша құрылғылар болмайды. Оның есесіне қоректендіргіш арматуралар және қазанға құйылатын су әзірлейтін жабдықтар болады. Қазан цехында жылу электроорталығында әдетте бірнеше қазандық қондырғылары орнатылады. Бұл қазандар ортақ магистраль бойынша қоректендіріледі. Қазандық қондырғы қазан турбина блогы жүйесін түзеді. Қуатты, егер де қуатты қазандық қондырғыларды алатын болсақ, олардың бөлме аумағы бірнеше шаршы мың метрге жетеді. Олардың бұл өндірушілігі 44 мың тоннаға дейін жетеді. Бізде 20-шы ғасырдың Қазақстанда 20-шы ғасырдың ортасында жасалған шамамен 117 дана өндірушілігі 116 мегаватт су ысытқыш қазандар қолданыста болған. Бұл әрине біздің тарихымызға кішкене, қазандық қондырғылардың тарихына кішкене шолу болып табылады. Алдарыңызда қазандық қондырғының сұлбасы. Қазіргі кезде электр энергиясы негізінен бұл қазандармен жабдықталған жылу электростанциясында өндіріледі. Өз кезегінде жылу электростанциялары тек қана электр энергиясын өндіретін конденсациялық электростанциялары
және жылумен электроэнергияларын бірге өндіретін жылу электроорталықтары болып бөлінеді. Будың конденсацияланған кезінде көп жылу шығынының орналу себебінен жылу электростанциясының термиялық пәгі 42%-дан аспайды. Сондықтан біздің бірден бір шешетін мәселеміз ол оны жоғарылату. Оны жоғарылату үшін бұл газ қондырғылары, БКП деп айтамыз, бұл газ қондырғылары, магнитті гидродинамикалық генераторлар, МГД, және тағы басқа қиюластырылған қондырғылар қолданылуы мүмкін. Бұлардың бәрін қазір жақсылап бір танысып кетсек, мынау сіздердің алдарыңызда көрсетіліп жатқан қазандық, қазіргі кезде қазандық қондырғының кескінделген бейнесі. Ал енді келесі, біз осы электроэнергиясын негізінен бұл қазандармен жабдықталған жылу электростанциясында өндіріледі. Соларды біз электроэнергияның бірге берілуі және энергиясын тек электростанцияларды білеміз ғой, сондықтан солардың сұлбаларымен таныса кетсек деп сіздерге мына жерде 4 сұлба беріліп тұр. Бірінші сұлба, бірінші сұлбада ол бізде конденсациялық электростанция. Конденсациялық электростанция онда тек қана электроэнергиясын ғана өндіреді. А суретінде берілген. Келесі ол жылу орталықтары. Жылу орталықтарында энергиямен бірге жылуды бірге өндіретін жылу орталығының сұлбасы. Естеріңізде сақтасақ, будың компенсацияланған кезінде көп жылу шығынының орналуы есебінен жаңағы жылу электростанциясының термиялық пәгі 42%-дан аспайды деді ғой. Сол үшін біз магнитті гидродинамикалық генераторлар және қиюластырылған қондырғылар қолданылады деп айтты. Оларды міне, егер де В сұлбасына қараса, жоғарғы тегеурінді бу генераторымен қиюластырылған бу газ қондырғысының сұлбасы көрсетілген. Бұл жерде бу турбинасы буда жұмыс істейді, ал газ турбинасы 0,8 және 1 мегапаскальға дейін сығылған бу генераторымен түтін газдарында жұмыс істейді. Қиюластырылған бу газ қондырғысында жану өнімдерінің тегеурінді бу генераторында және газ турбинасында пайдалану арқылы терең салқындау нәтижесінде конденсациялық электростанцияларымен салыстырғанда отынды үнемдеуге қол жеткізуге болады. Ал келесі мына жерде магнитті гидродинамикалық генератордың сұлбасы берілген. Бұны қарайтын болсақ, бұл жерде жоғары тегеурінді
Бұл сұлбада жылуды машинасыз тікелей электр энергиясына айналдыратын магнитті гидродинамикалық генератордан шыққан газдың жылуын пайдаланатын бу турбиналы қондырғы көрсетілген. Магнитті гидродинамикалық генераторда қысымдағышта сығылып арнайы қондырғыда 1700 градусқа дейін қыздырылған ауа, отын деп біз табиғи газды айтамыз, және сілтілік металдар түріндегі иондандырғыш қоспа бірге аса интенсивті жану камерасында беріледі. Бұл жерде жану өнімдері 2500-2700 градусқа дейін қызып, иондалады да, жоғары температурадағы электроөткізгіш плазмалық саптамада 700 метр секундына жылдамдығына дейін үдетіліп, генератордың магнитті гидродинамикалық арнасында қуатты магнит өрісінен өткен кезде тұрақты электротоғын тудырады. Ол ток электродтар арқылы инверторға беріліп, айнымалы токқа түрленеді. Енді кезекте арнадан шыққан температурасы, бұл жердегі арнадан шыққан температурасы 2000-2300 градус Цельсияға газ ауаны қыздырып, сонан соң жылу электростанциясының циклындағы бу генераторында пайдаланады. Қазақстанда қазіргі салада көбінесе жылу электростанцияларын салыну мәселесі көтеріледі. Қазақстан жер табиғи отынға, көмір, мұнай, газ қорларына бай болғандықтан отын көздеріне жақын жерде жылу электростанцияларын орнатуға болады. Мысал ретінде бізде Қазақстанда Екібастұзды алуға болады. Бұл жерде біздің газ көздерінен құбыр арқылы газды қоректі жерге апаруға болады. Бізде орталық Қазақстанда тасымалы газ, ал оңтүстік өңірлерде бізде газды кеңінен қолданады. Бұл газ қондырғылары электростанция орнатуға мүмкіндіктерін туғызады. Жаңағы сұлбаларға қайтып оралсақ, бұл жерде КЭС жылу конденсациялық электростанция, жылу электроорталығы, осы төрт сұлбаның БГК және МГДК жылулық сұлбаларын алсақ, бұлардың жұмыс істеу принциптары бөлек болғанымен, бұлардың құрылымы бір-бірінен қатты қатты өзгешілігі жоқ. Тек мысалы, бірінші бізде жақындатып көретін болсақ, бірінші конденсациялық электростанциясын алсақ, бұл жерде бұл генераторы болады. Бұл генераторы бірінші сұлбада мына жерде болса,
МГДК-да, мына жерде орналасқан. Бұның барлығының жұмыс істеу принципі бірдей болғандықтан, оларда бұл генераторы, бұл турбинасы, электр генераторы, конденсатор, конденсатты сорғы, қоректік сорғы, төменгі қысымды қыздырғыш, жоғары қысымды қыздырғыш, дайратор, желілік қыздырғыш, өндірістік бу алымы, су дайындау қондырғылары, өткір бу құбыры, отын, ауа, түтін, түтіннің ішінде және де газ болады. Аралықта бу қыздыру, газ турбинасы, қысымдағыш, магнит жоғарылату, температура, электродтар, иондандырушы қоспалар, жану камерасы, үдетуші саптама, және де инвертордан құралған. Бұлардың төртеуінің де сұлбасында осылардан құралған, бірақ та жұмыс істеу принциптары ғана бөлек болады. Газ қондырылары өте тиімді болады, айналада ортаға зиянсыз болады, және қуат мазайты көбейтуге қолайлы. Көмір көздерінің жанында қуаты мол қондырылары бар, электростанциялар орнатқан тиімді. Егер де біздің Қазақстан жеріндегі пайдалы қазбаларды алатын болсақ, ядролық отынның шикізаты уранның да мол қазба қорлары бар. Бұл демек, болашақта атом электростанцияларын салып пайдаланудың перспективасы да бар деген сөз. Бірақ қазіргі кезде экологиялық, ұйымдастырушылық және финансық мәселелерге байланысты ол сұрақтардың шешімі кейінге қалдырылған. Келесі слайдымызда заманауи қазандық қондырғының сұлбасы. Бұл жерде жылу электростанциясы станцияның негізгі екі агрегаты болады. Ол бу қазаны, басқаша сөзбен айтқанда генератор, және бу турбинасы. Бу қазаны отынның жылу мен суды қыздырып, бу өндіреді, ал өндірілген бу турбинаның роторын айналдырады. Турбинаның роторына электрогенераторының роторы қосылған. Сондықтан электрогенераторының роторы айналғанда электроэнергиясы өндіріледі. Біз бұның барлығын алдындағы пәндердеге өттік. Сондықтан сіздер бұл процеспен таныс деп ойлаймын. Бұл қазандар қолданатын отынға байланысты газ, мазут және көмір жағатын бу қысымына байланысты төмен, орташа, жоғары, аса жоғары болып, аса жоғары қысымды болып бөлінеді. Қатты отын жағатын жылу электростанцияларында көмір қоймадан ұнтақтайтын жүйеге жіберіледі.
жүйеге жіберіледі. Мына суретте көрсетілген. Ұнтақталған көмір бу генераторында жанып, бөлінген жылу арқылы суды буға айналдырады. Бу генераторынан шыққан қыздырылған бу құбырлармен турбинаға жіберіледі. Бу өзінің энергиясы арқылы турбинаның роторын және оған қосылған электрогенераторының роторын айналдырады. Ал электрогенераторы электроқуатын өндіреді. Турбинадан шыққан бу конденсаторға бу конденсатор да суға айналады да қайта бу генераторына жіберіледі. Сонымен цикл қайта басталады. Міне осы жылу электр станциясының технологиялық сұлбасы. Турбинадан шыққан бу, жаңағы бу генераторында отын жану үшін желдеткішпен отынға ауа жіберіледі. Ауа жіберіледі. Сонымен цикл қайтадан басылады. Отын жанған соң түтін күлден тазалану үшін фильтрден өтіп, түтін сорғышпен мұржа арқылы ауаға таратылады. Ауаға таратылады. Күл мен шылақ күл қоймасына жиналады. Жылу электростанциясының отынды дайындап, электр энергиясын шығаруға дейінгі технологиялық сұлбасы біздің алдымызда тұр. Жылу электростанциясында қатты отын мен темір жол, қатты отын темір жол арқылы темір жол арқылы қамтамасыздандырылады. Мына жерде вагон арқылы келген отын таразымен өлшенеді да, өлшенеді. Жаңағы вагон аударғышымен оттыққа түсіріледі. Түсірілген отынды оттыққа жіберу үшін оны конвейер қабылдағыш бункеріне түсіріледі. Қабылдағыш бункеріне түсірілгеннен кейін, міне қабылдағыш бункер түсірілгеннен кейін конвейерлер арқылы отын қоймасына, мына жерге отын қоймасынан конвейер арқылы жеткізіледі. Немесе отын сақтағыш бөліміне жіберіледі. Ол жерде отын сақтағыш дробилка деп аталады. Сақтағыштардан өткен отын көмір конвейерімен бу генераторлар бөліміне бункерге, мына жерге жіберіледі, жеткізіледі. Отынның осы өткен дайындалу жолы отын дайындап беру цехына қатысты болады. Осы жаңағы отынды әкелгеннен бастап отынды бункерге әкелу процесспен отынды дайындау цехы жұмыс істейді. Бұл жерден ол цехтің жұмысы тоқтап, ол жаңағы сақталған көмір диірменімен өтіп, мына жерден бункерден сақталған көмір диірменімен өтіп ұнтақталады. Тағы да бұл жерде ыстық ауа мен бу генератордың жанарғыларына жіберіледі. Міне ол мына жерде ыстық ауа осы жерде
берілет. Ауа жылтқыштан, ауа жылтқыштан ыстық ауа үрлегіш, желдеткіш арқылы диірменге, диірменге және бу генераторына жіберіледі. Осы жерде қатты отын жағатын бу генераторларының тұтатқыш отыны болу керек. Ол көбіне мазут болады. Жаңа тұтатқыштың ішінде көбінесе бізде мазут қолданады. Жылу электростанциясына мазутты темір жол цистернасымен тасымалдайды. Темір жол цистернасымен тасымалдайды. Міні көріп, алдарыңызда көріп отырғандай, міні 10-ші ол цистерна. Тасымалдағыш цистерна мазутты құйып алу үшін бумен қыздырады. Қыздырылған мазут рельс аралығындағы арықпен, рельс аралығындағы арық, ол мына бізде 11-ші, 11 цифрасымен, санымен белгіленген. Содан ол резервуарға, 12-ші резервуарға құйылады. Бұл резервуарға сорғымен қоймаға жеткізіледі. Бізде міне сорғы мына жерде мазутты қабылдап алғаннан кейін резервуардан кейін ол сорғымен қойма резервуарынан, мына 14-ші резервуарына құйылады. Бірінші қысымды көтеру сорғысымен, қысымды көтеру сорғысымен мына жерде орнатылған 15-ші мазут жылытқыш, мазутты біз 16-ші жылытқыш, мына жерде жылытқышта жылтамыз да, жылытқыш арқылы екінші қысым көтеру сорғысымен көтергіш сорғысымен бу генераторындағы тұтатқыш мазут шашыратқыштарына жібереді. Мазут шашыратқыштарына жібереді. Егер отын түрі табиғи газ болса, ол газ реттеу пунктынан газ құбыр арқылы бу генераторлар бөліміне келеді. Газ реттеу пункты бізде мына жерде орналасқан. Алдымызда жаңағы жылу электростанциясының технологиялық сұлбасын қысқаша айтып өттік. Бұны да біз тағы да талқылаймыз. Табиғи газ және мазут жағатын жылу электростанциясында отын дайындау шаруашылығы жеңілденеді. Өйткені көмір қоймасы, ұсақтағыш бөлім болмайды, конвейерлер мен жаңағы диірмендер болмайды. Тек қана бұл жерде сорғыштардың қуаттылығы арта түсу керек. Қатты отын жағатын жылу электростанциясында отынның күлі бу генераторларынан екі түрде шығады. Ол ошақ астынан шылақ түрінде, ал газ тазалағыш фильтрдан тозаң күл түрінде шығады. Газ тазалағыш фильтр міне бізде мына жерде орналасқан. Сумен аралас шылақпен, күл араласқан шылақпен күл құбырлар арқылы күл қоймасына содан кейін ол тасымалданады. Газ тазалағыш фильтрдан соң газ сорғышпен мына жерде мұржа арқылы
мұржа арқылы ауаға жіберіледі. Мұржа арқылы газ сорғышпен ауаға жіберіледі. Бу генераторынан шыққан бу қыздырылған бу құбырымен турбинаның жоғарғы қысымды цилиндріне жіберіледі. Жоғарғы қысымды цилиндрден шыққан бу салқын бу желісімен қайта қыздыруға жіберіледі. Технологиялық сұлбасында. Жоғарғы қысымды цилиндрден шыққан бу салқын бу желісімен қайта қыздыруға жіберіледі. Бу генераторының қайта қыздыратын қыздырғышынан шыққан бу қайта қыздырылған бу құбырымен турбинаның орта қысымды цилиндрімен қыздыруға жіберіледі. Төменгі қысымды цилиндрге өтіп конденсаторға түседі. Конденсат бірінші сатылы сорғымен су тазартқыш қондырғыға жіберіледі. Одан соң екінші сатылы сорғымен төмен қысымды жылытқыштардан өтіп дайраторға құйылады. Дайраторда су буланып, одан оттек және СО газдары айырылып шығады. Газдардың айырылған қоректік су қоректендіру сорғысымен жоғарғы қысымды жылытқыштар арқылы су генераторының экономайзеріне жіберіледі. Осымен бу турбиналық цикл тұрақталады. Жылу электростанциясының бу турбиналық қондырғылары тұрақты жұмыс істеу үшін су дайындағыш және техникалық сумен қамтамасыздандырушы қондырғылар қажет. Су дайындағыш қондырғылар арқылы су мен будың циклдегі шығындары қайтарылады. Бұл жерде турбина конденсаторына жіберіледі. Турбина конденсаторына салқындағыш су беруге техникалық су мен қамтамасыздандыру қондырғы қажет. Салқындағыш су конденсатордың құбыршаларынан өтіп, су салқындағыш градирняға түсіп, салқындаған соң қайтадан сорғыға барады. Электроэнергиясы бу турбинасынан айналатын электрогенераторда өндіріледі. Электроэнергиясы өндіріледі. Бұл бізде электрогенератор деп аталады. Электр тоғы күшейту трансформаторларынан ашық тарату шиналар арқылы электр жүйесіне жіберіледі. Бізде трансформатор, мынау бізде ашық тарату шиналары. Содан біз керекті электр энергиясын түрлендіріп алады екенбіз. Бу қазандарының негізгі көрсеткіштері ол жылу
энергетикасында бұл генераторлары бұл өндіруге арналған қондырғы. Бұл агрегат отынның жылуын пайдаланып, судан жоғарғы қысыммен температурада бұл өндіреді. Бұл генераторның негізгі бөліктері болып, ұшақ камерасы, қыздыру беттері, бұл қыздырғыштар, су және ауа жылытқыштары табылады. Бұл генераторлары төмендегі негізгі көрсеткіштермен сипатталады. Бұл жерде номинал бұл өнімділігі, будың номинал қысымы мегапаскаль, будың номинал температуралары, бұл жерде температура аса қыздырылған және қайта қыздырылған, қоректік судың номинал температурасы, және де ТНД арасындағы стандарт бойынша қазіргі бұл генераторларының бұл өнімділігі. Бұл 160-220 тағы басқа тон сағатынан болып келеді. Қыздырылған бұл көрсеткіштері, қыздырылған бұл қысымы мегапаскаль жоғарғы қысымды бұл 10 және 14 мегапаскаль, ал аса жоғары қысымды ол 25 мегапаскаль болып саналады. Қыстырылған бұл температурасы стандарт бойынша 545-560 градус Цельсиға тең болады. Қайтадан қыздырылған бұл температурасы стандарт бойынша қыздырылған бұл температурасына тең болады. Бұл қазандарының жүктелуін